кеч акшам жүргөндөн кийин калабыз. Бир сургул тарткан бир калааны көрсөттү, сол Европа жактагы калалар экен. Каралтым адамдар көрмөдү. Ортосунда бир суперкүгүш айналып турду да, сонун ортосуна бир тастын ортосунан жылкынын басы көрүндү де, сол тас менен бир айланып турду. Осындай көрүнүс болду. Буну түшүнбедим. Одан жаңы бир калааны көрсөттү. О калаанын да ортосунда бир тас бар экен. Тастын несинен ана сиирдин басы чыгып турат экен, эри кара. Ол да солай суу орунда айналып турду. Суу калааларда курмандык чыгаруу керек деген шаар деп ойладым. Сондай одан кийин бир көрүнүстө чоктун ортосундагы бир пискен нанды көрсөттү. Шок көмбе нан, сондай бурунгу нандарды сол чокка отка пісіріп жеу керек деген көрсөттү. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Таудың үстінде аспанда сарқырама пайда болып, екі бастау болып, су секілді ағып жатыр екен. Су емес, бірақ басқа сұйықтық екен. Тауға құйылып, сіңіп кетіп жатты. Көктің екі жасырын өні тауда деген ақпарат келді. Сондай-ақ келесі көріністе сап-сары адам бойынан биік тас секілді нәрсе екен. Кәдімгі апельсинге ұқсайды екен. Түсі де, пішіні де бір адам сол тасқа қанша мінуге тырысса да қолынан келмей жатыр екен. Адам бойынан сәл биік болса да. Қазіргі арпалыс кезең осы сары түсті қуаттан үлес алумен байланысты екен. Сол бір адамды, көп адамның бейнесін бір адамға ғана сыйғызып көрсетті бұл көріністе. Сондай-ақ алдағы кезең әйелдердің өмірлік қуаттар артатын кезең екен. Ай толғаннан кейін басталады деген түсінік келді. Сондай-ақ келесі ақпарат азық-түлік сататын ірі дүкендерде сыртында орамасы жоқ келелеп сататын күріш, жүгері жармасы, қарақұмық секілді азық-түліктердің арасында жәндіктер, құрт секілділер пайда болу қаупі бар екен. Соңғы келген ақпарат хоккейші, спортшы балалар арасында ауыр жарақат алу қаупі бар деген ақпарат келді. Қаңтардың 11-і таңғы зікірден ақпараттар. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Шөгіп жатқан түйе көрінді. Ол алыстан келіп, біздің елге жусап, дем алып жатыр екен деймін. Келесі көріністе өкімет басының отбасы мен балаларының арасында сынақтар басталды. Оларға аспаннан түсіп тұрған қабат-қабат етіп өрілген арқаның бірнеше қабаты тарқатылып, үзіліп тұрған көрініс болды. Ол арқан сол балалармен жалғанып тұрған еді. Келесі көрініс бейіт басында дізіліп, арқаларын сүйеп отырған 5-6 ұл балалар көрінді. Олар алақан жайып, Құран дәметіп отырған көрініс болды. Адамдар көбінесе үлкендерге бағыштап, балалар ескеріле бермейді екен. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тибет манақы бос кеңістік ауада отырды. Үнді ұлтының көріккел ұлы көрінді. Одан ағашқа шегеленген орыс ұлтының мүсіні көрінді. Олардың алдарында жанған шырақтары өшіп қалды. Одан Ақжолтай ағамыз көрінді. Ортада жап-жарық болып шырақ жанып тұрды. Ақжолтай ағамызды батырлар қорғанына алып қоршап тұрды. Ата жолдың шамшырағы ешқашан ешкім сөндіре алмас. Қол қанат, қол қабыс деген үн келді. Одан кейінгі көріністе бір аққу басын иіп сәлем салып жоғары ұшып кетті. Одан екі тырна шатырдың төбесінде тұрды. Алдында себетке салынған сәби болды. Ванга әжей көрінді, өте ашулы болды. Екі көзінің орнында сұрақ белгісі болды. Қолын шошайтып, сәуегейлік жасауға болмайды деген үн келді. Бисмиллахир-рахманир-рахим. 10-шы қаңтар таңғы зікірден алынған ақпараттар мен көріністер. Зікірге Кейуануа келді. Қолында таяғы бар, үстіндегі киімі әбден тозығы жеткен. Бірақ басында гүлдерді венок қылып киіп алыпты. Тірі гүлдер. Украин ұлтынан келген аруақ. Тағы бір көріністе солтүстік мұзды мұхитын көрсетті.
Muzdar jarılıp tau-tau bolup jatты. Sular toptonuk. Bir jağında boran soğup durdu. Palatkalar kurulup durdu da aspandan samolyot, vertolyotlar uçup gelip arkalarına dorbalarını asıp asıgıp jatты. Uşkış jigitterdi körsetti. Tağı da bir ademi kazakşa kiyingen kızdı körsetti. Tobuktu elinin kızı ak toktu dedi. Zere ana köründü. Öskemenen Janar. Rahman Rahim, bugün tağnamızda kegin akparatta 5 atanın arvağı koldau saldı barşağa. Sarvaydın arvağı sabırlık saldı boyga. Kaynazarın arvağı kaysarlık saldı jürükke. Jır arba Jambul Dombras satı kolga. Arvağı joğun uağızda karşılıkta joyup taqualıkta mengeru dip keldi. Arvağımen sırlasar ər kendinin kes keler, ər şanraqqa bereke kirip, arvağımın koldauına ilinip, kuş yoluna jalganıp, iki dünya ortası köpür olup kalanatın kes keler. Qabıl bolar arvağ batası, ne tamalın on bolsa, onlıqpen şişler tirligin bar sırağın kep keldi. Sonun sırtında kegin akparatta, ər üydün içinde, ər şanraqta alastap oturup kerek, karalıq sonda baspaydı, dua tilegin qabıl boladı. Besenbi juma kündere Kur'an bağış da oturup kerek. Alısqa ketken жолаушының жолын тілеу. Шаңырақтың берекесін кентірбей мән беру. Дастарқандың тәртібін ұстану. Қонақ күту. Әр шаңырақта салт дәстүрге мән беру керек. Әр уақытта шаңырақта береке кіреді. Береке кіреді. Жалпы орысша қалыптасып қалған шаңырақ қалыпты жою керек. Дастарқанның жаңа батасын беріп берекесін кетірмеу керек деген ақпарат келді. Соның сыртында мына тоғыз құмалақ ойыны да өте үлкен көңіл бөлу керек. Зергектерді зергектікті тәрбиелейді деп келді. Бисмиллахиррахманиррахим. Аса қамқор, ерекше мейірімді Алланың атымен бастайын. 10 қаңтар таң намазында зікірдегі көріністер. Бірінші көрген көріністе көктен жіптер салбырап тұрды. Осындай көріністер. Содан кейін көрген көріністе мына Қытай елінде көп әскери адамдарды кемеге отырғызды. Суға батырып жетті. Мұны сұрағанда әскери адамдар, ауруға ұшырағандар. Осындай көріністе. Содан кейінгі көрсеткені Қытай елінде. Өте қатты-қатты аяздар, дауылдар, боран, жауын шашын, табиғатын бір болмаған керемет құбылыстары Қытай елінде болады. Сол аяздар кейін Россия еліне ауыстырып, Россия елінде де біраз құбырлар жарылды осындай көріністе. Содан кейін көрсеткені Америка елінде. Америка елін көрсетеді, жерлер жарылып жатқаны, онда да осындай дауыл жаңағы нелер болады. Жердің жарылғаны жер сілкінісінен бе әлде жердің құрғақшылығынан ба осындай көріністер алған ақпарат бүгінгі. Ордаға Қорқыт баба келді, қобызымен орданы аластады, қаралық салып түсірді. Қазақ халқының басына үлкен бір бақ орнады. Заман ағысына байланысты аруақ жағалауды шығарды. Мұның да екі жағы бар. Аруақ кеске алған әрине жақсы, бірақ бәрі орнымен болсын. Жылдар бойы қаралықтың батпағын әбден батып, жүрегін қап-қара тасқа айналдырып, алып, аруақтың басына бірден бара салуға да болмайды. Ол үшін өзіңді дайында. Өтетін көпірлеріңнен өт, бойың мен жан дүниеңді шаман келгенше тазалауға тырыс. Қалтасына ойлайтындар мен бірге зияраттама. Алла да аруақта жеңілдікін қарастырады. Менің басыма келмей тұрып, күйлерімді тыңда, зікірді тыңда. Бойыңда дәретке үйрет, киім қағидасын сақтап тазалан. Сонан соң барып зияратта. Қобызымды тартып қаралығыңды сыламын. Тамыр тамырыңа ақ нұр еніп, жеңілдеп қаласың. Істеген қиянатыңды есіңе алып, жан дүниеңмен өкін, шамаңа қарай садақаңды сал, өзіңді ғана емес, халқыңды қоса тіле. Зияратың сонда қабыл болар. Алла бізге берді, біз тірілерге қызмет етеміз. Шектен шыққандар, өзіңді күнде зияраттамын деп есепте, деп кетті Қорқыт баба. Армысыздар, бүгін қаңтардың 11 күні таңғы зікірден кейін хабар жарғаймыз. Абылай хан атамыз жақтағы жазық сардаланы көрсетті. Со жақтағы бір жалғыз түп ағаштың ішінен ба әлде со жерден ба бір тор тәрізді қаразат қаңбақ сияқты
сол жерде бір сапсары нұр төгіліп тұрған көз қаратпайтындай сол нұрдан қашып қаңбақ сияқты ұшып кетіп жатқан сондай бір көрініс болды. Одан кейін қар шаңғышыларда із-тозсыз жоғалулар көбейеді екен. Одан кейін шет елдерде жамбас сүйектері ауыратын ауру пайда болады екен, отыра алмайтын. Сосын ағаш чи сөреде көп жайылу тұрған құрттарды көрсетті. Құрт болғанда өз жерде құрт емес, қолмен бүйтіп ана томалақтаған кәдімгідей былай бөліп-бөліп жасалған Алтайдың құрттары көрінді аппақ болып. Сонан құрт жаятын сөрені бір ағаш діңгек бар ғой кескен, соған сөйтіп орақ қойыпты. Аққайыңның діңгегі болып көрінді. Соны көрсетті. Содан мына кеңістікте мынандай жоғары жақта бір бұрыш, төменгі жақтағы бір бұрыш, ортасында осындай бір ортасын бір бөліп тұрды осындай. Сонда төмен жақтағысы мына оң жақ және сол жақ бүйіріне қарап етіп кеңіп, бүйтіп жайылып жатты осындай, үлкейіп, осындай көрініс болды. Бүйрек қуаттарына басын, барлық адамның ағзаларының бәрі сол кеңістікте белгісі бар ғой. Бисмиллахир рахманир рахим зикр қуатында аяқ тамырларының түйілуіне сондай ұйқысыздыққа шипа бар екен. Толқынды сәуле түсу әсерінен ғаламтор желісінде сондай телефон, компьютерлік құрылғыларда жұмысынан жаңылысу болады екен. Дұрыс істемей қалып сондай бас тамырлары солқылдап ауырып қан қысымына әсер беретін белгілер болады екен. Сонымен қатар балаларда шала ұйқы дерті болады екен. Ұйқысы тез қанып қалып, түннің ортасында оянып, біраздан кейін қайтадан ұйқысырау секілді осындай белгілер болады. 42 санымен байланысты жақсылықтар мен жамандықтар алма кезек түсіп тұрады деген ақпарат келді. Бисмиллахиррахманиррахим. Бүгін зікірдегі көрген ақпаратым, мен жердің, басқа бір жерде көрген болсам, оны жердің жарылысы деп ойлаған болар едім. Бірақ ол зікірде айтылып атынғаннан кейін, оны жарылысы емес, менің өзіме сондай, жүрегіме сондай ғып берді. Бұл зікір жер жарылыс сияқты бүйтіп, жерден көтерілген кезде, кәдімгі бомба жарылғанды көрсеткенде, сондай болып тарап, көк аспанның барлық жерін алып кететіндей қалге жетеді екен. Сондай ғып көрсетті. Сол аспанның барлығы зікірлер бірақ бірін-біріне жалғасып атқан жоқ, барлық жақта тарап атыр. Зікір айтатын жер біраз болғандығын көріп тұрдым. Біраз жерден зікірлер қосылып атыр. Или бөлек-бөлек айтылған уақыттағылардың бәрі бір-біріне жалғасып атқанын көрсетті ме? Ал жарылыспенен барлық жерге түгел тарайтындығын көрдім. Онан кейін не бабалардың бәрін көрдім, аталардың бәрі. Керек десе, мынау сақ дәуіріндегі бабалардың да осы жерге зікірге келгенін көрдім. Зікірге келгенін көрдім. Ол кісілер де зікірде болды. Оны сақ бабен мен аттарын тура естіп тұрмасам ажыратамай қалам. Алтын адамды көрсетті де, артына бүйтіп алып кеткеннен кейін сақ бабалар екенін ғой, сақ дәуіріндегі бабаларды көрсеткен екен ғой дедім. Аттарын көрсеткен жоқ, айтқан жоқ. Одан кейін барып тышқанды көрсетті, барысты көрсетті, қоянды, оны айттым, жылдарды. Онда 3 жылдағы көп нәрсе орындалатындығын көрсетті ғой деймін қоян жылында. Өйткені қоян былай да жүріп, жылды жаңа басталған жылға қарата деп өзім солай жорамалдадым. Өйткені өзім жүрегіме кеп тұрған сөз сондай болып көрінді. Және де ортада деді қорғаушы әруақтарың ортасында сендерде қорғаушы аяқтарың көп. Есіңе түсіретін болсаң, өгіз көріп батқан кезде өгізге қарап қалдым. Өгіз бұл неге бұлай қып көрсетті? Өгіз, үлкен өгіз, құрбандық шал деп айтатындай қып ойланып қалып жатқан кезімде айтты, жоқ. Арыстан баптың кесенесін тұрғызбай, Ахмет Тайсаудың басына ақсақ темір тұрғызам деген кезде өгіз келіп, оны қайта-қайта бұзып кеткенде өгіз деді. Сол өгіздер сияқты білгендіктен емес, білмегендіктен ата жолын бұзатын адам кездеседі, бірақ оның барлығын шешіп, біліп,
қолдайтын аталарың бар сендердің, қорықпайтын уақыт, қорықпайсыңдар деді. 10 қаңтар ақшам зікірінен алынған ақпараттар мен көріністер. Көріністе Жолжақсынов ерікті көрсетті. Тымақ киіп алыпты. Айшана мен Қайназар атаның белгісі бар. Аян мен жетеленуде. Көріністе бір кереге көз есікті көрсетті. Әл есіктен Қонысбай аға мен Аманбай аға кіріп шығып жүрді. Тылсымнан екеуіне есік ашылды деген үн келді. Жақсылық Үшкемпіровті көрсетті. Аруағы келіп жылап тұрды. Өскеменнен Жанар. Бисмиллахиррахманиррахим. Сырмақ тігістері көрінді. Және де басқаша өзгеше әр түрлі мынау құданы не сырмақ сияқты болады ғой. Әр материалдарды қойып әр түрлі өзгеше сырмақ сияқты. Сонда үнкелді әр өрнек сөйлер екен. Өз мағынасы бар екен. Сондай не үнкелді. Және де қара жер, қара жерде әр түрлі адамдар, қазіргі адамдар қатарына тұрмаған бір жіпті ұстап тұрғандайды. Қатарына тікке тұр көп адамдар. Біз қайтпаймыз деп алды қарай жүріп жатыр. Сөйтіп барып, жүріп барып, маймылға айланып кетті. Сөйтіп маймылға айланып жүріп еді, қайтпаймыз деді. Сөйтіп анау төменде жүретін ана кесікке сияқты болды. Одан кейін оның ана жеміс жидек болып сөйтіп топыраққа думалап жоқ болып кетті. Қазіргі қайтпаймыз деп жүрген адамдар, адасып жүрген адамдар солардың көрінісі. Сондай үлкен. Және де баяғыда бір батыр аталарымыз көрініс болды. Соны атта мініп жүр. Төбе жағы бұл өте ескі көрініс. Сондай көріністі баяғыдағы. Сөйтіп төбесінде жар қанат өте деу, және де құс өзгеше, жасыл қанаты, қоңыр қанат бір өзгеше бір ертек сияқты. Үстіне бұлай ұшып жүрді, қолдап жүр батырлар. Сондай көрініс болды. Және де бір тал бар екен, тал үлкен тал, бұлай мүлфильм сияқты көрінді. Түлкі кетіп жатыр, түлкі кетіп сол талдың қасына барды. Ақ гүл бар екен түлкіде. Сөйтіп талға жақындап түлкі анау орыс қызға айланып кетті да, сөйтіп ана талдың түбіне анау адам өлгенде орыстар салады ғой, сонда қалып мін соған жатты да, сөйтіп жер жұтып жіберді. Сондай көрініс болды. Және де бір көрініс болды, бір адамдар көрінді, сақалдары бар. Бұл не дегенде, бұл анау Құран кітапты оқып жүрміз ғой, ақ Құранда сюжеттегі пайғамбарларымызға қарсы шыққан перғауындардың түрін көрсетті. Ең қатал түрлерін сондай ер азаматтарды көрсетті. Бисмилля рахман рахим. Бөлтірік шешен ата қолдау салды. Бас кеспек бар, тіл кеспек жоқ деген көкейден үн келді. Зікірде көріністе 41-ші жылғы соғыс мезгілі көрінді. Қатты қалың қар, адамдар арпалыста, айқай дауыстар естілді, алақан жайып құдайға жалбарынған адамдар көрінді. Соғыста қайтыс болған әруақтардың тербеліп зікірде отырғаны көрінді. Кейінгі көріністе Найман руының тамғасы табылып жатыр, тасқа шегіліп жазылған, ескі қорған көрінді, таспен қаланған. Болашақта Сібір қаласында табылады деген ақпарат алынды. Соңғы көріністе құрбандық шалынып қой жатқан бейне көрінді, қойдың жерде жатқан. Қойдың қасында сәлде оранған ата Иса пайғамбар деген дауыс естілді. Бисмиллахиррахманиррахим. Аса қамқор, ерекше мейірімді Алланың атымен бастайын. Бүгінгі зікірді көрген бірінші көріністе белгі салды. Сұхбат жақтан бергенде сұрадым. Сонда келген ақпарат Қасым Қайсен ата келіп, содан кейін басқа да соғыс ардагерлері зікірге келіп қатысқан. Соны көрсетіп жатыр. Самолеттер ұшып, әскерде соғыс уақытында жүрген көліктер. Сол көліктер аянды осында көрініс болды. Екінші көрген көріністе Шымкент қаласы деді. Шымкент қаласында
жанагы ашы суу чыгаратын, сыра чыгаратын заводтор жабылат. Халык өзүн аразын билдирип, сол заводтор жабат деген сондай акпараттар келди. Үшүнчү көргөн көрүнүштө Арыс каласы деди, Жамбыл облусунда. Сол Арыс каласында иргетас салынып атыр. Завод аяк кийим чыгаратын завод салынат деди. Осындай акпарат. Содан кийин көргөн бир элди көрсөтөдү. Сол элде не Үндү эл, не Африка эли жанагы балдарын төрөп котур-котур балыктын кабыршыгы сыяктуу деп которлар. Сосын көздөрү бакырайган, көздөрүн шаппак түрлөрү коёнга окшойт. Сондай дүйнөгө көп бала келди, осындай көрүнүштө. Содан кийин көрсөткөн соңку неде сыйырларды көрсөтөт. Алдыңкы эки аягы тизесинен сып кеткен, иш жагына торсуйп сол сыйыр кыбырат деп жүрө алмай бара жатканын көрсөттү. Осундай болуп калган. Урдага Күчүкбай батыр келди, найзасы менен ордону алаштады, каралык сылып түшүрдү. Халкым үчүн жаш жанымды курбан эттим. Атымдын өзөк келетип койгон Күчүкбай болсо, мен калай элим менен жеримди коргомайын. Не болсо да Алладан келер. Былтыр кантарда жасы бар, кәрісі бар, құтырып алаңға чықтыңдар. Оны халықтың көпшілігі қолдады да, әлі де қолдап жүргендер бар. Бұларың дұрыс болмады. Қаншама адамның қаны төгілді. Кінәлі тек басшылар емес, алаңға шыққан сен де кінәлісің. Биыл Алла өзі жаратқан жеріне ақ көрпесін аямай жапты. Түсінсең, мұнда хикмет бар. Құдайға тіл тигізе алмайсың. Мейірімді де рахымды. Жомарт Алла неге бұлай істеді? Ат құлағына дейін жауған қар қорқыныш ұялатпай ма? Қыстан малым мен жаным аман шыға ма деген жалғыз сұрақ жадыңда тұр. Құдай күшті, қорытынды шығарайық. Алланы мадақта, шаман келсе құрбан шал, кешірім сұра, бүкіл ел болып сұра. Апат пен бәленің қай жақтан келерін адам білмейді. Мейірімді Алла өзі бір жөнін береді. Біз бен сенен тұрамайды. Мен жастай шейіт болдым. Ал сен не істедің? Деп кетті Күшікбай батыр. Altyazı M.K.